Елорда іргесіндегі Алтынсарин ауылында қызанақ өсіруді қолға алып, оны табыс көзіне айналдырған азамат тұрады. Былтыр ғана салынған жылыжайдан тонналап табиғи таза өнім алып үлгерген, алайда су жағынан таршылық көріп отыр. Кешеннің жанындағы 40 метрлік тереңдіктен бір тамшы су шықпайды. Кәсібіне қол бойлау болған қиындықтан қажыған жылыжай қожайынымен тілшіміз Ламбриан Таподизис кездесті. Абзал Оразымбетов жылыжайды зор құлшыныспен салғанын айтады. Агрономия саласында білімі бар азамат қызанақтың галанттық тұқымын 20 соттық жерге еккен болатын. Әр екі айда өнім пісіп жетіледі. Осы 2000 шаршы метр жерден 25 тоннадай қызанақты теріп жинауға болады. Қазір жарыстан көбі жиналып бітті. Осы жылыжайдың қожайынының айтуынша проблема да жоқ емес. Мысалы, сумен қамтамасыз ету және жарық беру жағынан. Жылыжай ерте көктемнен бастап, күздің аяғына дейін бас аяғы 8 ай бойы үздіксіз өнім бере алады. Алайда бұл кешеннің тұрақты жұмыс істеу үшін қаражат құйып отыруға жет. Сумен өте негізі биыл қиналдық, суды сатып алдық, водовозбен тасып, рейсіне 5 кубқа 10 мың теңгеден беріп отырдық, 2 күнде бір рейс. Биыл кейбір саудагерлер жылыжайға өз еркімен келіп, өнімді алып кететін. Себебі қызанақтың осы түрі әдемі әрі тәтті. Алайда су мәселесі шешімін таппайынша тұрақты өнім алып отыруға қиын болады. Жергілікті әкімдік бұл түйткілді бірлесіп түзетуге болатынын айтты. Өкінішке орай 40 метрдің тереңдігінде су шықпай қалды. Сондықтан қазір біз бірлесіп су қайнар көздеріне жақын жерлер сол мәселесін қарастырып отырмыз. Бірге сол кәсіпкермен бірлесіп, толығымен консенсус таба отырып, сол мәселені шешуге тырысамыз. Кешен өндірісін қалтасы қалыңдау инвесторлар өз қамқорына алса екен дейді жылыжай қожайыны. Ең бастысы бұл Қытай немесе Өзбекстаннан емес, өзіміздің таза отандық өнім. Ламбриан Таподизис, Дәулетбек Абдрахманов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.